Шыңғырлы ауданында өлкетанушылардың көшпелі съезді өтті. Екі күндік экспедиция түрінде ұйымдастырылған шарада тарихшылар, ғалымдар ауданның киелі жерлерін аралап, тұратпасы, сарқырама сияқты көркімен көз тартар табиғи орындарда болды. Мақсат тарихты түгендеу, туристік саланың өркендеуіне жол ашу. Тұратпасы Аққұм сарқырама. Бұл облыс жұртшылығына кеңінен мәлім Шыңғырлаудың табиғи орындары. Екі күндік экспедицияның нысанасына іліккендерде міне осы мекендер. Мақсат тарихты түгендеу, туристік саланы өркендету. Алдымен өлкетанушылар Тұратпасы жотасын назар қалды. Ұшық ер жоқ ен далада орналасқандықтан биіктігі 212 метр болса да қыратты көпшілік тау атап кеткен. Оның етегінде өлкетанушылар жотаға қатысты аңыз әңгімелерді айтып, суретшілер әсем табиғатты қағаз бетіне түсірді. Одан да асып түретін, түсетін керемет жерлер бар. Мысалы, керемет тауларымыз. Сарқырама, Шатырлы дейді. Біздің қазақтың тарихы өте бай. Әрбір жердің өзінің аңыз, афсанаға толы. Экспедиция барысында өлкетанушылар Ешкітұяқ, Алақантау, Хан Шатыры, Қыземшек жоталарында, Мыйбұлақ, Шыңғырлы өзендері мен сарқырама су қоламасында болды. Әр табиғи нысанды қорғап, оның маңында туризмді өркендету жолдары талқыланды. Әрине, бұл үшін бірінші кезекте инфрақұрылымды дамыту маңызды. Сондай ғалымдар Есен Амантау, Елекшар қорымдарында болып, құлыптастарды зерттеді. Табын руының Қыдырбек бөлімінің адамдары жатыр екен мына жерде. Енді біз бұны түгелдей тексеріп қарауға уақытымыз тапшы ғой, бірақ сол бір-екі құлпытасты қарадық. Көне қорым 1800, мысалы мына құлпытас 1842 жылғы құлпытас екен. Жалпы Шыңғырлы ауданы өзінің тарихына жақсы көңіл бөліп жүр соңғы кезде. Былтыр анау құлпытастар жинағын шығарды, бірақ өкінішке қарай дәл осы қорымның құлпытастары ол жинақта жоқ. Сондықтан мен ойлаймын, осы елдің азаматтары бұл осы көне қорымдардың барлығын суретке түсіріп, өлшемдерін алып, картасын жасап, мынау бұл жерде кім жатқанын анықтап, тарихи айналымға, деректерге қосады деп ойлаймын. Экспедиция кезінде өлкетанушылар табиғи және тарихи нысандарға қатысты тың мәліметтер жинауға мүмкіндік алды. Мұндай тағылымды шараларда облыстың әрбір ауданында қолға алған жөн дейді ғалымдар. Рауан Дәли, Айбатыр Асу, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.